Жаңа Қорғанда жасалған осындай атау берілген брендпен Қызылорда облысында заманауи үлгідегі отандық аяқ киімдер тігіле бастады. Жаңа Қорған кентінің іргесінен ашылған шағын цехта таза былғарыдан сәнді туфлилердің сан алуан түрі дайындалып жатыр. Өңір үшін тың бастаманы 23 жастағы кәсіпкер Оразай Қалымбетов қолға алды. Шеберханада күніне шамамен 50-ге жуық аяқ киім тігіледі. Цехта аяқ киім тігудің қыр-сырын жетік меңгерген тәжірибелі 5 етікші жұмысшы істейді. Қондырғылар ескі болғандықтан өндірістің 70-80% қолмен атқарылады. Осы ретте жас кәсіпкер мемлекет тарапынан берілетін жеңіл пайызды несиелерді пайдаланып, цехта жаңа қондырғылармен жабдықтауды көздеп отыр. Аяқ киім шығару цех өз ойым, және де бұл өз ойыма ерекше әсер еткен елбасымыздың отандық өндіріске деген қолдау ерекше мен үшін әсер етті. Және де осы кәсіптік қиындығына қарамастан таңдауым себебі әкешім үшінші топтағы мүгедек кісілер, сол кісілерге мүмкіндік беруім себебі де осы. Келешекте Құдай қаласа цехымызды ары қарай ұлғайтуға бар күшімізді салып жатырмыз. Осы ұлғайтуға цехымызды мемлекет тарапынан қолдау болады деген сенімдіміз. Made in Жаңақорған брендімен нарыққа жол тартқан отандық өнім аудан орталығындағы сауда орындарының сөрелерінен орын алған. Бір жұбы 5-6 мың теңге көлемінде бағаланған аяқ киімдердің жергілікті тұрғындар арасында өтімділігі жоғары. Себебі қалтаға қонды бағасымен қатар оның сапасы да тұтынушының талғамына сай. Біз қазір мен осы бәрін қолмен істеп жатырмыз, ресми болып жатыр бәрі. Сапасы жақсы, өзіміз мына шәкірттеріміз бар, сол шәкірттерімізді үйретіп жатырмыз, осыны отырып осы жерде. Кәсібін ұлғайтуды жоспарлаған жас кәсіпкер цехқа 10 миллион теңгенің заманауи қондырғыларын орнатып, өндіріс қуаттылығын 1000 данаға дейін жеткізу жобасын іске асыру жолында еңбектеніп жүр. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, 24 KZ.